Жанар-жағармайдың ішкі нарығын тұрақтандыру мақсатында Қазақстан мен көршілес мемлекеттердің арасында баға алшақтығын төмендету қажет. Осыған орай 12 сәуірден бастап, еліміз бойынша жанар-жағармай нарығының шекті бағасы өседі. Қазақстан ішкі нарықты тұрақтандыру үшін жанар жағармай бағасын қымбаттауға мәжбүрміз дейді мамандар. АИ-92 және АИ-93 маркалар бензиннің бағасы 11%-ке көтеріледі, ал дизель отынның бағасы 20%-ға өседі. Бұл өзгеріске өңір тұрғындарын кейбіреуі наразылық танытса, енді бірі түсінікпен қарап отыр. Дұрсын, біз енді алыс жерден келеміз, қаншама ақша шығарамыз, үйтеміз, иә, 2-3 шақырым жерден. Бұл енді қымбаттауына яқаны қарсымыз. Қымбаттанып жатыр бұл сиырдың бағасы. Мынау бензин түгел мына продуктының өзі қымбаттап кетті. Мен айтуға болады. Неге менді қалдық деп айтылады. А изменений жоқ қой. Жанар жағармай бағасының өсуі ең алдымен ішкі нарықты тұрақтандыру мақсатында Қазақстан мен көршілес мемлекеттердің арасында баға алшақтығын төмендету үшін жасалып отыр. Бір атап өтерлігі, еліміз жанар жағармай бағасы ең төмен мемлекеттердің тізіміне енген. У нас в стране действует 3 нефтеперерабатывающих завода. Еліміз бойынша 3 мұнай өңдеу зауыты толық қуатта жұмыс істейді. Бұл шекті бағаның құнын көтеру қажеттілігін арттырады. АИ-92 және АИ-93 маркалы бензин бағасы литріне 182-187 теңгеден 205 теңгеге дейін көтеріледі. Дизель отынының бағасы литріне 295 теңге болады. Әр өңірдің ерекшелігіне байланысты баға 230 теңге мен 260 теңге аралығында болып тұр. Бүгінгі күні облыста 191 жанармай құю станциясы 25 мұнай базасы жұмыс істейді. Жалпы қазіргі уақытта тұрақтылық сақталып отыр. Бізде 191 жанармай құю станциясының 4-теуінде дизель отыны жоқ. 6 жанармай құю бекетінде тек талондар бойынша ғана сату түріндегі шектеулер енгізілген. Ауыл шаруашылығы және көктемгі дала жұмыстарына арналған дизельдік отын кепілдендірілген арзандатылған бағамен беріледі. Үкімет жанар жағармай бағасын және оның тапшылығына қатысты мәселені жіті бақылауда ұстайды. Риза Гүлшаменова, Жүрсін Омырзақ, Көкше, ақпарат.